Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дэнни. Бүгін біз өзіміздің супергеройлық саяхатымыздың келесі бөлімін жалғастыратын боламыз. Егер, достар, өткен бөлімде естеріңізде болса, так, біз уже мынандай бір заттар алған болыппыз порталға кіріп. Так, мына жерде мындай земля, сосын камень өздерінің сол жақта. И, достар, мен қазір мына жерде уже өзіме, так, мынау железный пеш жасап қойдым. Уже мына жердегі железаларымды алып, как пеш жасап қойдым. И, достар, қазір мен қайда барамын деп ойлап отырсаңыздар, мен шахтаға барамын. Себебі мен, достар, шахтаға барып, тез арада алмаз табуым керек. Сөйтіп алмаз тауып, кейін ары қарай эндер перла жинап, тағы да атқа барып, тағы да сондай осындай заттарды істейтін боламыз. И, достар, қазір мен пауза қояйын алмаз тапқанша, себебі ол өте ұзақ уақыт алады, өздеріңіз білетіндей. Енді мен, достар, шахтаға кеттім. Сонымен, достар, сіздерді мен құттықтағым келіп отыр, себебі уже қарасаңыздаршы, мен мынаншама жер қаздым и мына жерден лава тауып алдым. Бірақ сол лаваның қасынан алмаз таптым, өте керемет алмаз. Бұл жерде бар болғаны екі алмаз бар екен. Жарайды енді, так, осыны аламыз. И бізде, достар, достижение орындалды. Сөйтсем, екі алмаз емес, бізде төрт алмаз екен. Бұл, достар, өте жақсы. Так, мына жақта қарап отырсам, бізде уголь көп, иә. Так, и мына жерде бір нәрсе бар сияқты. Так, көрейік. Так, жительдардың дауысын естіп жатырмын. Опа! Так, достар, мынау бізге супергеройдың костюмына арналған рудалар ғой. Осыны біз міндетті түрде алып алуымыз керек, себебі осындайдан кішкене өзімізге көп жинап, көптеген нелер ала аламыз. Так, достар, енді мен тағы да алмаз іздеймін ба, іздемеймін ба, білмей тұрмын әзірге. По-моему, іздейтін сияқтымын ғой. Уже төрт алмаз бізге әзірге жетпейді, бірақ кейін тағы да тапсам, сіздерге хабарын, бір хабарын бере жатармын. Сонымен, достар, сіздерді мен қуантуға әзірмін, себебі мен мына шахтаны аралап жүріп, достар, так, данж тауып алдым. Так, мынау скелеттердің данжы екен. Так, мына жерде бір скелет маған тікендеп қояды. Так, болды, өлтірдім. И, достар, мына жердегі сундуктарды қарайық. Опа, бес-ақ қана урондық қылыш. Жарайды, ештеңе етпейді. Так, мына жерде, опа, мына жерде не бар екенін мен әзірге біле алмай тұрмын. Так, былай қарап отырсам, иә, достар, өте керемет. Так, енді мен мыналарды алып кете алғанша алып кетейін. Так, мына жерде не алып кетуге болады жалпы? Так, нить. Жарайды, нить әзірге бізге керек емес. Так, бізге мына жерден мына бір таяқ керек, бірақ ол таяқты мен мына бір гравийға ауыстыра салайын. По-любому бізге гравий керек емес. Так, и мынадан, magic coins'тан ештеңе жасауға болмайды әзірге орай. Жарайды, достар, қазір мен тез арада өзімнің үйіме барып, мына бір заттарды қойып кетіп, тағы да өзімнің алмаздарымды іздеуге барамын міндетті түрде, ол міндетті түрде. Так, қазір тағы да алмаз тапсам, сіздерге хабарын міндетті түрде беремін. И мен саяхатқа кеттім. Достар, шыны керек, мен мына жерден тағы да алмаздар тауып алдым, өте керемет алмаздар. Так, енді бұл жерде қазір қанша екенін көрейік. И, достар, бұл жерде 10 тал. Мәссаған! Так, достар, уже 10 тал шықты. Так, базар жоқ. Так, біз қай высотада тұрмыз екен, қазір көріп алайық. Біз қазір 13 высотада тұрмыз. Достар, бұл өте жақсы. Бірден 10 алмаз табу ол енді кәдімгі үлкен момент десем болады. Так, уже красный пыльді алып алдық, өте жақсы. И мына жерде, достар, тағы да бір шахталар бар екен ғой кәдімгідей. Осы шахталарда, может быть, алмаздар болып қалуы мүмкін әзірге орай, бірақ мен әлі бола ма, болмай ма, мен әлі білмеймін. Так, мына жерде қарап отырсам, уже шахта бірінің бірі жалғасып жатыр. Так, мына жаққа әзірге бармаймыз. И мына жерде қарап отырсам, так, мына лава қазір су құйып, обсидиан жасағанға міндетті түрде керек болады. Так, былай қазайық. Так, мына жерде бізде қызықтыратын ештеңке жоқ. Так, достар, мына алмазды мен көрмедім ба? Ой, блин! Так, мына алмазды алып алайық. Мына жерде менің ең сүйікті алмаздарым тұр. Уже базар жоқ, жақсы кетіп жатыр выживаниямыз. Так, мына жерде не бар екен? Так, бұл жерде мынандайлар бар екен. Осыларды да алып алу керек, себебі 13 урондық қылыш ол анау мынау қылыш емес, кәдімгі бізге Көмегі тиетін қылыштардың бірі. И оны кейін біз остротаға, сондайға зачаровать етсек те, бізге үлкен көмегін тигізетін болады ол. Так, мына лава кетті ма? Иә, достар, бұл лава кетіпті. Так, мынаның астында лава жоқ екен. Ой, опа, уже, достар, 15 алмаз болды. Алмазға байдық деген осы. Енді қазір, достар, мен үйіме барып, так, кирка жасап, обсидиан қазамын деген ойдамын. Так, обсидиан қазып, неше түрлі пландар бар әлі алда. Тағы біз өзімізге стол зачарования жасауымыз керек, яғни кітаптардан. И сол кітаптардан кейін өзіміздің заттарымызды зачаровать етіп алуымыз керек. И қазір мен, достар, тез арада үйге кеттім. Сонымен, достар, мен өз үйіме де келіп жеттім. И уже мына заттарды, так, өзіміздің керемет сундугымызға салатын кез деген ойдамын. И мына жерден біз қазір өзімізге жақсы бір кирка жасап алайық. Сол кирка арқылы өзімізге, так, обсидиан қазып аламыз. Сол обсидиандар арқылы, так, не жасаймыз? Өзімізге стол зачарования жасаймыз. И қазір мен мына бір жерден, так, көлден, көл бар ма қасымызда, өзен болсын, так, мына бір арықтан не ала салайын, су. И сосын шахтаға барып, в общем, обсидиан қазуымыз керек. Так, мына жерге барайық. Оппа! И, достар, бағанағы жерімізге барып, мен қазір обсидиан қазамын. Так, бірақ мына жақта төбелеспей жатыр екен ғой. Жарайды, уже таң атып келе жатыр, барып обсидиан қазып келейін. Сонымен, достар, мен қазір обсидиан қазып алдым. Обсидиан қазып алдым. Өте базар жоқ, обсидиан қазып алдым ғой мен қазір ғана. Так, в общем, обсидиан қазып алайын. Мына жерде вейн майнер істейді. Бағана көрген шығарсыздар, барлығы түсіп кетті, бірақ барлығы бірден лаваға түсіп кетті. И, достар, тоғыз обсидиан алып үлгердім. Бірақ қандай тоғыз тал! Так, енді қазір басқа жерге барып, опа, так, мыналар, достар, невидимка, невидимка болып кетіп жатыр. Так, невидимка болып кетіп жатыр. Так, опа, тағы жарылады мыналар, достар. Так, шошып кеттік қой. Кішкене тамақ жеп алайық. И қазір ары қарай обсидиан іздеуді жалғастырамыз. Сонымен, достар, өздеріңіз көріп отқандай, мен қазір 34 обсидиан алып алдым вейн майнердің көмегімен, әрине. Енді қазір біз өзіміздің үйімізге, так, үйімізге, так, тезірек телепортироваться етейік. И телепорт жасап болған соң, опа, так, мынаның жизни көрінбейді екен. Жарайды. Так, мына житель әлі осы сол житель ме екен? Так, көрейік. Жоқ, ол житель емес, басқа житель болу керек. Жарайды, қазір біз, достар, өзімізге стол зачарования жасауымыз керек. Так, мына бір достиженияларды көретін болсам, бізде уже почти, так, мынау невыполнимо. Так, размножить двух коров пшеницы. Так, бізге әлі хлеб жасау керек, нан дегенде. Так, не, портал жасау керек, стол зачарования жасау керек. Так, соларды қазір жасайық. Ал че то мына пеш қазірге қуып тұр. Бұны былай қазып, өзімізге алып алайық та, и орын орнына қайта қояйық. Бірақ қойсақ та, сөйтіп жатыр, неге екенін білмеймін. Мына жаққа қойсақ, өйтпейді. Болды, әзірге нормально. Так, мына алтындарды да пістіре салайық, пістіре салайық. Не айтып кеттім, пістіре салайық, в общем. И мына жерде бізге қазір керек емес заттар. Так, біз қазір өзімізге төрт обсидиан алайық. Сол арқылы қазір біз, так, екі, міне, так, бір кітап. И осы арқылы біз өзімізге қазір кітап жасаймыз. Ой, кітап дептім ғой, стол зачарования. Так, бізге верстак та қажет жоқ екен ғой. Былай жасаймыз. И екі жағына екі алмас. Достар, стол зачарования бізде дайын. И оны мына бір бұрышқа қоя салайық. И бізге қазір көптеген, а, бұл жерде лазурит керек емес екен ғой. Мен уже бір сегізбен ойнап, кішкене кәдімгідей үйренісіп қаппын. Бірақ енді қазір бізге қазір 10 тал керек. И сол 10 талға қазір біз портал жасаймыз. Так, даланың бір жеріне. Портал жасап, келесі серияда сол порталға кіретін боламыз біз міндетті түрде. Так, жалпылама айтқанда, былай сала салайын. Так, мінекей, и осы жерден көтереміз қазір. Бір, екі, үш. Так, и мына жерден тұрып. Так, что-то түсінбей, бізге 10 тал жетпей қалды ғой. Так, бізге қазір екеу жетпей қалды, по-моему. Не рассчитал деп айтып қояйық. Так, мынаның бәрін ала салу керек еді. Жарайды, зато, достар, неғұрлым көп обсидиан болған кезде, кейін иссушительмен төбелескен кезде бізге міндетті түрде керек болады. Так, енді қазір тезірек барып зажигалка жасап келейік. Сосын келесі серияда сол порталға кіретін боламыз. Бізде кремень бар и железный слиток бар. Осы екеуін қосып, так, огниво жасаймыз. Так, и барып мынаны қосып келейік, қалай болады екен. Иә, достар, уже бізде портал дайын. И осы порталға біз келесі серияда бірақ барамыз, бұл серияда әлі дайын емеспіз. Так, мынау маған тисе ме, тисе ме? Тисе, айырамын. Так, тимейді. Опа, тиді. Болды, айырамын. Так, айттым ғой, тиіспей ақ қойғаным дұрыс болар еді. Ай, блин, өзің кінәлісің. Так, бізде уже бес слиток дайын. И, достар, қазір мен мына жерден іздейін. Мына стол зачарования негізі улучшить етуге болады, бірақ оны қазір қалай екен, мына бір нейдан көріп алайық. Бір какой-то enchanting плюс деген мод болатын. Сол мод арқылы осы немізді не, қалай, блин, сөзімді ұмытып қалдым ғой, дамытуға болатын. Дамыту деп қойсын ғой еще. Так, оны мен әзірге таппай жатырмын. А, мінекей, достар, table. Бұл жерге бізде, так, екі обсидиан керек, төрт золотой слиток, ол бізде уже бар. Так, книга и перо. Книга и перода бізге қазір не не қажет, көріп алайық. Так, бізге, міне, перо тұр, міне, книга. И бізге, достар, қазір чернила керек. Бірақ ол черниланы по-любому келесі серияда табамыз, себебі біз түнде эндерменді өлтіріп, кейін эндермен өлтіріп болған соң, тағы да, так, ана тозаққа барып, ифриттардың палочкасын алып келу керек. И солай солай ғана біз, так, өзімізге осы стол зачарования улучшенный түрін жасай аламыз. Так, енді қазір, достар, осы серияда мен не істеймін деп жатыр едім? По-моему, бітті ау деймін. Қазір, достар, так, не істейтінімізді мен әзірге ойланып алайын. По-любому істейтін түк жоқ. Сонымен, достар, мен өзімнің сериямды бәрібір аяқтаймын. Уже кішкене менің уақытым бітті. Кәдімгідей бүгін көп зат істеп тастадық уже. Алмаз тауып, өздеріңіз көріп отқандай, обсидиан жасап, барлығын жасап тастадық. Енді порталды аштық. Енді келесі жолы осы порталға міндетті түрде кіретін боламыз. Енді, достар, сіздермен бірге, сіздермен қоштасатын уақыт келген сияқты. Сіздермен болған мен, Дэнни. Арнаға жазылып, лайк қойыңыздар, комментарий жазыңыздар. Достар, ең бастысы, мені қолдауды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.